Қаратал ауданының кәсіпкері әр жұма сайын қайырымдылық жасайды. Аудан орталығындағы екі мешітке 200 бөлкен нан апарып, мұқтаж жандарға таратады. Жыл басынан бері жалғасып келе жатқан ізгілікті іске өзге де кәсіпкерлер қосыла бастады. Барлығы бірігіп, әл-ауқат төмен отбасыларға азық түлік үлестірді. Жұма сайын осы орталық мешітте асатасы ақсыз беріледі. Мұқтаж жандар қанша бөлке нан аламын десе де, оларға шектеу жоқ. Сондықтан әл-ауқаты төмен тұрғындар таңғы 9-дан бастап имандылық үйінен табылады. Екі жұмадай келіп жүрмін. Көмектерін беріп жатыр бізге. Осай көмір мен көмек берді бізге. Қой берді. Осындай енді кішігірім енді көмектерін беріп жатыр. Бәріне рахмет айтамыз осылай. Қарайласып осылай балашағамызға көп көмек беріп жатыр. Жаны жомарт, қолы ашық кәсіпкер өз аты жөнін ел жұртқа жария қылмай құпия сақтауды жөн көріпті. Тек қайырымдылық шарасын қасиетті Рамазан айына дейін жалғастырмақ. Бұл әр жұма сайын мешітте таратылады. Яғни жұма күні ертеңгісін түске дейін жұма намазы біткенше осы қайырымдылық 200 бөлке нан таратылады. Қалағанша қалаған адамдар ала алады. Шарты сол. Бұл енді шарамыз қасиетті Рамазан айына дейін жалғастырамыз деп келісілген, және де одан кейін де жыл 12 ай бойы жалғастырамыз деген үміттеріміз бар иншалла. Игі бастамаға өзге де кәсіпкерлер атсалысты. Олар тұрмыс жағдайы төмен, 17 отбасыға аяқ киім мен 17 қап азық-түлік үлестіріп қой таратты. Мен 7 баланың анасымын. Осы мешке Алла разы болсын. Жұма сайын көмек алам. Осы мешке уже 3 рет көмек беріп отырмын. Бір ретінде тоқты беріп, екінші ретінде көмірлерді көмек берді. Мен үшінші ретінде киім, пиім, аяқ киім беріп жатыр енді. Осы Алла разы болсын осы мешке. Жалпы жыл басынан бері 27 адам қайырымдылық зекет берген. Олар аудандағы тұрмыс жағдайы төмен, көп балалы 300-ден астам отбасыға көмек көрсеткен. Мешіт қызметкерлерінің айтуынша, шарапаты мол мұндай шаралар алдағы уақытта да жалғасын таппақ. Елдана Сәрсенбаева, Мәди Байбосынов, Жетісу арнасы, Қаратал ауданынан.